Күн суық қой, жүрсей, мына ішіне кіріп шай ішіп алайық та. Жоқ, площадьта жүре берейік та. Ой, қумаш, жүр, шай ішіп, тамақ жеп алайық, жылы жерге кеттік. Не жейсің? Маған әшейін кофе бере салыңыз. Ей, кофесін несі, өзің жақсы көретін стейкіңді алдырайық та. Официант, мына орындық сәл пәс екен, ә? Рахмет, қазір сізге салып жіберемін, иә, жартысын счетқа. Қумашы, жартысын салыңыз, тентек болып қаласың ба? Онда мен кете берейін жаяу, үйім мына жерде. Я, машинам неғып тұр, апарып тастайын. Сәлем, қарындас, танысып жатпа. Мен үш бөлмелі пәтерім бар, машинам, барлығы бар, сенің жағдайыңды жасаймын. Атың кім? Бека. Басқа. Сәлем, Сара. Сәлем. Че там, таныспадық па? Үстіңді алтынмен қаптаймын, күміспен баптаймын. Дубайда төрт виллам бар, Кадиллак. Атың кім? Мадиллак. Yes. Құдай, келесі. Сәлем, қарындас, мен Кали Бауытпын, таныспадық па? Қой, танысамыз ғой. Менің әйелім бар ше, бірақ. Әйелің не істен, а, жаным, кеттік. Алло. Кім, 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 кім? Саламатсыз ба? А бүгінге бос орын бар ма массажға? Айбай, белім. Бағана жұмыста белім ауырды, массажға барып. Сен жұмысыңда ауыр нәрсе көтермейтін Ана ғой. өзі істемеген, сұрашы, өзі істей ма? Сіз өзіңіз жасайсыз ба массаж? Айбай, белім. Барайықшы, жан, кеттік. Осы жері ғой, иә. Ассалаумағалейкум. Бағана бір қызбен сөйлескенде, сол кән. Мен ғой сол, жаңа менімен сөйлестіңіздер. А, сіз ба? Как раз менің жігітіме массаж керек болып жатқан еді, иә, жаңа. Осыған кіргім келді ғой Мен сен. жазылып кеттім ше, белім. Сен өлейін деп жатыр едің ғой жаңа. Стройка істей беремін. Бетің кәдімгі цемент болып жатыр Мен деп тек жатыр тегіс, міне, бағана ғой. тегіс. Шугаринг істедім бе? Жат ана жерге. Жігіт. Ау, брат. Бұл ше, уақыт жоқ, ебай, тез жатып жатып істеп берейін. Сіздерде не бар негізі, не жасай аласыз? Бізде японский спа бар, массаж бар. Қыстамай айта берсең. Еще андай не бар, спа ног, спа рук, барлығы бар ғой. Еще шугаринг бар. Ақ су бере саласыз ба? Чистка лица Ақ бар. су, ақ су. Ақ су. Арасында анау айтқан нәрселеріңізді өзіңіз де қолдансаң. Сен малсың ба? Жан, біз киноға бармаймыз. Кинодағыдай жерлерге барамыз әлі, көресің. Сен үшін жұмыс істеп жатырмын ғой мен. Білемін ғой, жан. Қатты Да. құрметтеймін ғой, иә. Ей, екеуің өйстіп отыра бересіңдер ма? Не болды, досым? Зор отырмыз ғой негізі. Е, зор отқанда, просто андай дворда отыра бересіңдер ма? Жұрттар қазір свиданияға барады, ресторанға барады. Онда жүрсеңдерші, машинаға отырайық та. Машинаға, машинаға отырамыз дейді. Машинаға отыратындай машинада емес қой, Хундай Акцент қой. Жұмыс істеп жатырмын ғой, енді бұйыртса аламыз ғой. Алады ғой, иә. Бір жыл болды ғой жұмыс істеп, енді Hyundai Акцент алып жатыр да. Ойлашы, мен саған қанша рет айтамын, Ринат досым, қызың сені бағаламайды. Сен үшін жұмыс істеп жатырмын негізі, жан. Жоқ, просто мен түсінетін едім ше, нормально қыз болса, бірақ сені жақсы көрмейді да ғой ол. Сені бүйтіп алып жүретін қыз керек қой. Какой то бір бургер алып береді, үйтеді, бүйтеді, сені жақсы көрмейді. Сен үшін, сені расында да жақсы көретін қыз. Рекламная пауза. Причина таппайтын еді, повод табатын еді. Жан, су алып беремін. Осы жерде хотя бы сыйласа сені, бір сушнякқа барып келетін жер ғой негізі ше. Жан. Осы жерде Осы хотя осы бы сені подругаңды алып шықпашы деп. Жақсы көрсе ше, хотя бы бір кредит алып беретін еді ғой саған өзінің атына. Әпермеді ғой сен. Жан, кредитін аресте ғой, каспи. Жан! Жан! В общем, мен өзіме жігіт таңдаймын ше. Қай қаладансыңдар, бәрін айтыңдаршы. Алматыдан. Бір бөлмелі пәтер мен машина керек емес пе? Мен Тараздан боламын, қарындас. Кішігірім жетінші микрорайонда екі комната үйім бар, астында бір Жоқ, келесі, пятнашка бар. келесі. Мен Астаны, я с Астаны. У меня есть Нет. такой. Следующий. Шымкенттенмін ғой мен. Шымкент. Тем. А? Тем. Мусорда тұрамын мен. Тем. Мусор. Тем. Иттермен. Тем. А у нас есть Иттермен. такой хата там трех комнат. Нет, не надо. Тем. Қарындас, барсетка сатамын мен. Нет, нет. Барсетка сатамын мен. Квартира, Тем. қарындас. Тем. Мусорда тұрамын ғой. Тие берем. Қай жақта үйім? Тие берем. Көп үйім бірақ. Сізге біреудің бір мусорда. Пятнашка бар менде, 15. Пятнашка бар дейді ғой, мен тисем бола ма? Иә. Точно мамаң ұрыспай ма? Ұрыспайды. Ақөңіл. Жақсы кісі негізі ше. О, қош келдіңдер, келіңдер, отырыңдар, келіңдер. Саламатсыз, келіңдер, келіңдер. Дос қызым еді, класстасым ше. Қонақ болып келген ғой. А, қош келіпсіңдер. Шай ішіңдер, саламатсыңдар ма, қалайсыңдар? Шай ішіп отырыңдар, жақсы отырыңдар. Ринат, шығып кетші бір минутқа. Что-то шай жазған ғой, маған жақтырмай жатқан сияқты. Жоқ, мен қазір келемін ғой, жақтырып отыр. Жақсы көреді негізі сені. Болды. Я, неменеге алып келгенсің ана қызды? Бір түрі де ұнамайды ғой, бір түрлі қыз ғой. Ана үйдегі бар затты ұрлап кетпесін ба, үйдегі бар затымызды. Ондай емес, есік болмас ол. Қойшы, ес ес. Бір адам танымайтын сорлысың ғой сен де бір. Келіп енді келіп отырып, бүйтіп отыра ма, ұялмай, быттайып үйге келіп. Немене бәле ол, келіп алып, өзіне үй ұқсатып, отырып, шай ішіп. Ринат. Қой, Ринат, мен қайта бері үйдегілер звондап жатыр. Е, отыр, А, отырайын ба? Же, іш. Ішші шайыңды. Үйлену керек еді ше маған. Не ғой, мен үйде отырамын, тамақ істеймін, бала шаға қараймын, үй жинаймын, тамақты мощный істеймін мен. Болмайды ше, ондай қыздар болмайды ше. Менің ше машинам бар, үйім бар, біз үйде отырамыз, күніне путешествияға барамыз, машинаны өзім сатып алып беремін. Қандай машина Жағдай қалайсың? қатты ұнамайды ше, байлар ше. Мен таң атқанша клубта жүремін ше, еще тамақ істей алмаймын. О! Заказ беремін. О! Шешеңмен тұрмаймын, бірақ мен бөлек шығамын. Болды. Бола ма? Болады, болады. Сен менің запасной вариантымсың бірақ. Болады, болады, как раз запасной ұнайды. Болады ма? Мен шешем сәл нелеу, қақпастау. Әдемі, Арамызға от сондай салады. Сондайлар керек қой. Қырылып жүру керек. Үш інім бар. Әдемі, әдемі. Өзімнің бұл жерге салған. Машина әпересің. Болды. Суретке барамын ғой ертең. Кеттік па? Екеуміз қиық.